Түркістандағы көпсалалы индустриалды техникалық колледжінде Ұлы Абайдың 175 жылдығына арналған «Өлмейтұғын артына сөз қалдырған» атты әдеби музыкалық кеш өткізілді. Кешті Нұргүл Байсейіт жүргізіп отырды. Кештің мақсаты ұлы ақынның даналығын, рухани асыл мұраларын насихаттап, өлеңдерін, әндерін, қара сөздерін дәріптеу болып табылады. Орта жүздің арғын тайпасының тобықтырынан шыққан билер әулетінен әкесі Құнанбай Өскенбайұлы өз заманындағы атақ даңқы алысқа кеткен адамдардың бірі болған. Патша үкіметі 19 ғасырдың ортасында бір сайлауда оны Қарқаралы ауданының аға сұлтандығына бекіткен. Ал анасы Ұлжан орта жүздің арғын тайпасына қаракесек руының шешендікпен, тапқырлық, әзіл әжуамен аты шыққан шаншарлардың қызы. Абай деп жас Ибрагимді анасы Ұлжан еркелетіп атаған. Содан бері бұл есіммен Абай тарихқа енді. Абай атамыз табиғаттың тылсым күшіне арнап, табиғат лирикасына байланысты өлеңдер арнаған. Солардың бір шоғыры жылдың төрт мезгіліне арнаған өлеңдері болатын. Оны колледж шәкірттері нәшіне келтіре оқып берді. Білмеймін тоңғанма, тойғанма, жыл қойнап бейғашқан, тай жасқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай. Жастар гүлмес, шүгілмес, бала шырбай. Қайыршы жал кемпірдей түсігетіп, шапырағынан айырылған ағаш қолай. Біреу балма, сарсиді, салби, салбырақ тартыпты, жыртып келіп. Енесіне ертіп шуғатты жүрін, жас қатындар, жыртылып, жамай дейін. Жазғы түрі қалмайды қыстың сызы, масатыдай құлпыра жердің жүзі. Жан жануар адамзат анталаса, атанада ержіре күннің қызы. Жаздың көркі енеді жол құсымен, жайраңдасып жаз күлер құрбысымен. Көрден жаңа тұрғандай кемпір мен шал, жалғандасар өзінің тұрғысымен. Қырдағы ел ойдағы елмен араласып, күлімдесіп, көрісіп, құшақтасып. Шарма қуған жастардың мойны босап, сып, сыбырласып, сырласып, мауқын басып. Түйе бозда, қой бозда, қорада шу. Көбелек пенен, қос пенен сайда туыту. Гүл мен ағаш майысып, қарағанда, сыпты қағып, бұраңдап, ағады. Қазақ халқының төл өнері күйшілік болса, Абайдың күй шығарғанын біреу білсе, біреу білмейді. Оның май түні, желдірме, торжорға атты күйлері бар. Абайдың торжорға күйіне колледжің жанындағы шұғыла би тобы өнерлерін арнады. Абай қазақ халқының мақтанышы ғана емес, ұяты ар намысы. Абай бойлаған тұңғиық қазақ халқының шыққан шыңы. Абай әлемін бүкіл дүниежүзіне таратушы кемеңгер жазушы Мұхтар Әуезов. Мен Абайдың тереңінен шөміштеп қана іштім деген екен. Сондықтан да ұлы ақын туралы білуден, ізденуден жалықпайық. Ескендір Ертай Нұрсұлтан Ескендір, Тұран, Түркістан.